Грекия билігі жерорта теңізіндегі босқындар мінген қайықтарды батырмаймыз деп мәлімдеді. Осылайша Афины кейбір еуропалық саясаткерлердің Грекия теңіз флоты бола тұра мигранттар нөпірін тежеу үшін ештеңе жасамай отыр деген айыптауына қарсы жауап берді. Грек билігі бұл мәлімдемені босқындарды суға батыру керек деген емеурін деп қабылдаған. Грекия ұлттық және еуропалық шекараларын қорғайды. Біздің ел қайықтарды балашағымен бірге суға батыруға жол бермейді. Себебі бұған халықаралық және еуропалық келісім шарттар. Сонымен қатар біздің өркениетіміздің құндылықтары тыйым салады. Грекия еуропалық мәдениеттің бесігі саналады және босқындарды қолдайтын Германия, Австрия мен Швеция сияқты елдердің қатарына жатады. Көші-қон жөніндегі халықаралық ұйым өкілдері қаңтар айы жерорта теңізіндегі ең қанды уақыт болды деп хабарлады. Еуропаға теңіз арқылы 37 000 босқын келген, бұл былтырғы және алдыңғы жылмен салыстырғанда 6 есе көп.